бүйрек бет бейнеңіздің айнасы оның саулығын сақтау бірінші кезекте тұру керек бүйрек адам өміріндегі ең маңызды мүше оның саулығын сіздің сыртқы келбетіңіз айшықтайды бүйректің ауыруын басталғаннан ақ байқай алмайсыз ол уақыт оздырып асқына түседі бүйректі ауырған кезде емес ауырмай тұрып емдеген абзал ол үшін дәргерге барып дәріханадан дәрі сатып алудың қажеті жоқ үйде өзіңізше ем жасап бүйректің жұмысын жеңілдетуге болады өз кезегімізде керек болады ау деген бірнеше әдісті ұсынамыз сіздермен бірге жаңға дау арнасы пайдалы ақпаратты көрмес бұрын арнаға тіркеліп лайк басып қоңыраушаны баса кетіңіз сіздің оп оңай болмашыған әрекетіңіз бізді шабыттандырады сұлы бүйректі үй жағдайында сұлы дәнімен тазарту үшін бір шай қасық тазартылмаған сұлы дәніне бір стакан қайнаған су құю керек дайын болған тұмбаны термосқа қойып 12 сағат тұндырады таңертең дайын болған тұмбаны сөзіп алып бір шай қасық бал немесе қан қосып таңғы ас ретінде шет. бұл бүйректі тазалауға көмектесетін ең қарапайым әдіс анар жемісі анар шырыны да бүйрекке ем күнде екі жүз екі анар шырынын таңертең және кешкі тамақтан кейін ішетін болсаңыз бүйрек дерттері сізден алыс жүретін болады шөптер жиынтығы қырмызыгүл календула жалбыз мята жапырақ мелисса жиынтығының көмегімен бүйректі тоз бен құмнан тазалағыңыз келсе аталған емдік шөптерді бірдей мөлшерде алу керек содан кейін шөптерді ұнтақтап араластырыңыз араласпадан төрт тас қасық алып нөл бүтін оннан бес литр қайнаған суға салып отқа қойыңыз қайнауға дейін жеткізіп кейін термосқа қойып түнімен тұндырасыз күніне бір рет жүз грамнан үш ай бойы кез келген уақытта астан жарты сағат бұрын ішу керек құрметті көрермен бүгінгі ақпарат сіз үшін пайдалы болды деген сенімдемін жақындарыңызбен бөлісіп каналға тіркелуді ұмытпаңыз